Атамура баспасы, математика 6-шы сынып, 495-ші есеп. Теңдеу құру арқылы шығарыңдар делінген екен, есеп мынадай. Оқушы 40 есеп шығару керек дейді. Ол шығарылмаған бір есеп үшін 3 ұтылыс ұпайын алса, ал шығарған бір есеп үшін 5 ұтылыс ұпайын алады дейді. Нәтижесінде ол 0 ұпай алды. Оқушы неше есеп шығарды деп сұраған. Шығарылған есеппенен шығарылмаған есепті біз x, y деп белгілеге. X-іміз шығарылған есеп болса, y-іміз шығарылмаған есеп. Осы есептерді қосқан кезде барлығы біз 40 есеп шығаруымыз керек екен. Енді не деген, шығарылмаған бір есеп үшін 3 ұтылыс ұпайын алады деп. Ал шығарған бір есеп үшін 5 30 ұпайын алады дейді. Бұл дегеніміз не деген сөз? 5x-ден 30 ұпай дегеніміз. Ұтылу деген сөз өзі азайу деген сөз ғой енді. Азайтамыз 3y-ді. Нәтижесінде неше ұпай алған? 0 ұпай алған. Бізде осында 2 теңдеу пайда болды. Бірінші теңдеуде мен y-ді табайын. X пен y-дің қайбірін тапсаңыздар болады. Мен y-ді таптым. Y-ді табу үшін 2 теңдіктің келесі жағына минус x болып барады, яғни 40-дан x-ді азайтамыз. Енді осы тапқан y-ді мен не істеймін? Мына жердегі y-ге әкеп жазамын. 5x-ден азайтамыз 3-ті, көбейтеміз. Y-дің орнына нешені жазамыз? 40-дан азайтамыз x-ті. Тең болады 0-ге. 5x-ден азайтамыз 3 пен 40-ты көбейтсем 120 жақшаны ашып көбейтем. 3 пен x-ті көбейтсем қосу 3x. Неге дегенде, мына жерде минус бар, мына жерде минус бар. Минус пен минус бізге қосуды береді. Тең болады 0-ге. Ұқсас мүшелерін біріктіреміз. 5x-ке 3x-ті қосатын болсам, 8x тең минус 120 теңдіктің келесі жағына өткен кезде плюс 120 болады. Бұдан біз x-ті табатын болсақ, 120-ны 8-ге бөліп 15. Яғни, оқушы барлығын неше есеп шығарған екен? 15 есеп шығарған екен. Біз басында x-ті не деп белгілеген едік? Мына жерде басында x-ті шығарған есепті. x-ті белгілеген, мысалы, шығарылмаған есепті y-ді деп белгілеген болатынбыз. Назарларыңызға рахмет.